Мен Сағадиева Әлия, осы Тұғыл ауылының тұрғынымын ғой. Енді біздің бала кезімізде 62-ші жылдары ескі Тұғыл ода үлкен ауыл болған. Осы көлдің судың өсуіне қарай осы жаңа Тұғылға көшті ғой. Ата-анамыздың бәрі халық үдіре көшіп, шамасы келген үйсап, шамасы келмегені әйтеу лекерлеп осы Тұғылды мекендеді. Алғашында бұл Тұғылды жаңа Тұғыл деді, новостройка деді. Бұған басқа жақтан орыстар көп келді стройка жасауға, дамбы салуға. Солардың күшіменен жаңа Тұғыл гүлденіп кетті. Мына қазір Қабдрасул дейді, строительный көше болып аталған. Со көшеде тек қана орыстар тұратын, орыс халқы өте пысық, сондай халық қойып бір көшені, одан мына жақта школьный көше деген болды. Қазір Алтынсарин. Сол көшенің жартысын түгел өздері үйсап, соны мекендеп, соңғы бір Қытаймен кішкене кикілжің туа бастаған кезде орыстың бәрі Тұғылдан көшті ғой, біздің жаңа Тұғылдан. Енді ескі Тұғыл жақсы. Бала кезімізде көлдің пароходтар келеді, үлкен-үлкен үйдей болып елестейтін пароходтар. Пароходта адамдар жұмыс істеді, Тұғылдың адамдары. Көпшілігі балық аулады. О жерде балықтан басқа тіршілік жоқ. Сол балықпен күн көрген, сол әлі осы жаңа Тұғылдың адамдары да сол балықпен күн көріп жатыр. Дамбы салынды. Ең бірінші бұл жаңа Тұғылда диірмен, Загадзерно деп аталды ғой, салынған. Диірменде осы өзіміздің ауылдың адамдары істеп, жем тартып, ұн тартып, диірмен болды ғой. Одан кейін барып, мына ПМК атады ғой, орыстар келіп сол үй салып, дамбы салып, кейін осы соңғы жылдарға дейін ПМК өзі бір мекеме болып қалды осы Тұғылда. Орыстардың да көбі қалды. Тұғылдың тарихы сол. Су алғаннан кейін Тұғылдың зиратын орыс қазақ енді аруақтарын тастамай, оны өздерімен бірге көшіруге тырысты. Қазақтардың дарға бұл жатқылық екен, жатқылық болса да қайтыр көшірді ғой, орыс демей, қазақ демей түгіл. Сондай тарихы бар.